Ерлан Алимовтың продюсерлігі кезінде Зируза мүлдем тойға шықпайтын еді. Тренд Интертайменттен кеткеннен кейін әнші бұл ойын өзгерткенге ұқсайды. Тіпті ол жақында су жаңа үш әнінің тұсауын кеспек. Тректердің бағыты бұрынғыдан басқаша болуыда мүмкін. Ойлам көрім, бірақ тойларында неше түрлі түрлері болады. Сол түріне байланысты ойлам көрім. Қазір кезде концерт ешқайда шықпай жүрмін. Тойға шақырды түссе, ойланып көруге болады дегендердің тағы бірі Ескелді Қуандық. Әзірге ол ән жазып пайда тауып отыр екен. Егерде мүмкіндік болса, егерде сол мероприятияда бір сахна болса, мен құрметтей алатын сахна болса, мен шығуға дайын. Ұсыныстар түседі, осындай соммада, осындай нәрсе деген сен. Ән жазам, сөз жазам. Тағысын тағы нәрселер жасаймын. Өзімнің әндерімді тасымалдаймын, экспорттаймын. Ал DNA-дің экс-мембері Рэй концерттерге түрлі шараларға қатысып табыс тауып отырмын дейді. Еске салсақ, Әнуар топ тараған соң жас әншілерге сабақ беріп, мұғалімдікке бет бұрған болатын. Жалпы табыс көз, иә, көбінесе осындай шаралардан, концерттерден өзінің бір табыс көзі болады ол жерлерден. Және артистер көбінесе сол бір жерлерге ән салған кезде стрим арқылы да табады деп айта аламын. Тағы бір DNA-дің экс-мембері Нейтрон топтан алғашқылардың бірі болып кеткен еді. Бүгінде ол шығармашылығымен қатар кәсіпкер атанып, бизнеспен айналысуды қолға алған. Өзім жалпы басқа жерде жұмыс жасап, басқа тірліктермен айналысып, солай күн көрісіп жасаймын. Өнермен кей кезде болады, сол кезде істеп шығып. Үш жыл бойы музыкамен айналысып келдім, студиядан бірде бір рет шыққан жоқпын. Сондықтан қазір маған кішкене жаңағындай бизнес не жаққа қарай ауытқу, ауысу кішкене қиындау болып жатыр. Байқағандарыңыздай, жас әншілердің бір тобы ән жазып, таланты арқылы ақша тапса, екінші тарап кәсіп ашып, бизнестің соңында жүр. Бірақ бәрінің басын қосатын бір алаң сахна.